Қалада күнделікті дезинфекциялық жұмысты белсенді жүргізудің нәтижесінде күн санап қауіпті ошақтар саны азайып келеді. Өткен аптада бір ғана Алатау ауданында 122 ошақтың 79-ы алынған. Десе де, тұрғындарға еркін суге болмайды. Сақтық шаралары қатаң сақталуы тиіс. Әріптесім Ұлағат Арғын Алатау ауданындағы тұрғын үйлерге жасалған залалсыздандыру жұмыстарымен танысып келді. Алатау ауданында 635 тұрғын үй бар. Залалсыздандыру жұмыстары бұл үйлердің бәріне бір аптада екі рет жасалады. Сонымен бірге 132 балалар алаңы мен 1358 кіреберісте толық қамтылады. Мамандар дезинфекциялау кезінде қиыншылықтар болатынын да жасырмады. Дезинфекциялау кезінде кейде қиыншылықтар болады. Мына есіктерді ашпау, сол уақытта мына жилищный кооперативтің мына нелері, қызметкерлері келіп бізге есікті ашып беріп, көмектерін береді, көмектерін беріп атыр. Тұрғындарға осы мына дезинфекциялау кезінде түсінбеушілікпен қарап, бізге көмек беруді сұранамыз. Қызметкерлер мұндай тұрғын үйлерден бөлек қауіпті ошақтарға да тазалау жұмыстарын жүргізеді. Арнайы қорғаныш киімдері мен дәрілік заттары толығымен жеткілікті. Қазір Алатау ауданында барлығы 43 қауіпті ошақ бар, оның 38-і жер үйлер. Бүгінде Алатау ауданы бойынша COVID-19-ға қауіпті ошақ деп танылған 5 тұрғын үй бар. Күнделікті дезинфекциялық жұмыстарды белсенді жүргізудің нәтижесінде олардың саны күн санап азайып келеді. Солардың бірі менің артымда тұрған солтүстік айналым тұрғын үй кешеніндегі 86-шы үй. Екі апта бұрын бұл тұрғын үйдің кіреберістері ошақтан алынып тасталды. Қазір тұрғындар үшін карантиндік талаптар біршама жеңілдеген. Қаланы залалсыздандыру жұмыстарымен айналысатын мамандардың бәрі де аптасына екі рет ПТР тестін тапсырады. Бұған дейін олардың ешқайсысынан оң нәтиже анықталмапты. Бізде әр апта сайын сәрсенбі, сенбі аралығында дезинфекция жүргізіледі. Бұл жерде 14 үй бар. Дезинфекция дәл уақытында келеді, олардың жұмысына өте біз ризамыз, жақсы жасайды. Еске сала кетейік, қаладағы дезинфекциялық жұмыстар 24 кезеңге дейін созылған болатын. Қазір оның 18-ші кезеңі жүріп жатыр. Қауіпті індетті алдын алудың бірден бір жолы қауіпсіздік шараларын толығымен сақтау. Ұлағат Арғын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.